Сәуірдің 11 күні Шахтер стадионында Екібастұз бен Шымкент командалары арасындағы кездесу өтпеді. Екібастұздық футбол командасы өз алаңында алғашқы матчты өткізе алмады. Оған Шымкенттік Қыран командасының аяқ асты келе алмауы сеп болды. Бұл ойынға қатысты қабылданған шаралар кейінірек ресми түрде жарияланбақ. Әрине, футбол жанкүйерлері бұл матчты тағатсыздана күткен еді. Сондықтан ұйымдастырушылар көрермендерді жібермей, екібастұздық команда екі құрамамен жолдастық кездесу өткізді.